2014 жылдың 11 сәуір күні Қызылорда облысы Шелі ауданының тұрғыны Нәрікбай Бейсенов жергілікті полициядан таяқ жеп аяғына зақым келтірген. Оқиға былай болған. Жұмыстан қайтып келе жатқанда Нәрікбайды 4 полиция ішімдік іштің деген желеумен көлікке сүйреп жүріп кіргізіп, ішкі істер бөліміне апарған. Кейіннен босата салған. Үйге қайтып келіп ертегіне азанда аяғым іскенін көрдім. Ісіп жүрегі жарамай қалды. Сонымен полицияға, аудандық полицияға бардым, орталық полициясына. Содан орадан врачтар рентгенге түсіп, снимкісін алды. 12 снимкісі. Сонымен одан Қызылордаға жіберді. Қызылордадан барып, Қызылордадан Шымкентке бардым. Шымкентте снимкі жасап, ояқтан жаңа неден өткізіп. Енді қазір Астанаға операцияға жіберіп жатыр. Полицияның кесірінен денсаулығына зиян келіп, жұмыссыз қалғанын айтып, Нәрікбай аудандық прокуратураға, Нұр Отан партиясына шағымданған, алайда олардан еш қайыр болмаған. Сондықтан мұндай әділетсіздіктің орнағанына зардап шегушінің әйелі де наразы. Бұл құқық қорғайды деген милициялардан құқық қорғамайды, адамды қайта қорлаған есебі болып тұр. Бұны қайқа барып айтарымызды білмей отырмыз. Қайта өзімізді кінәліп, олар өзімізге бәле жапқандай болып отыр. Жоғардағылар не қарап отырғанын қайдам. Енді күніміздің не болатынын білмеймін. Бір күнде күйімді, бір семьяны асырап отқан жолдасымды мүгедек қылып отыр. Бүгінде жұмысқа барудан қалған Нәрікбай үйде отыр. Үш баласының үшеуі де студент, әйелі жұмыссыз. Отбасының жалғыз асыраушысы өзін сабаған шиелілік полициялардан емделуге кеткен шығынды өтеп бергенін қалайды. Ал осы істі қарауына алған Қызылорда облыстық прокуратурасынан әзірге нақты жауап жоқ.